Құқық қорғаушылар төтенше жағдай кезінде қоғамдық тәртіп пен тиісті талаптардың сақталуын қатаң бақылауда. Егер қандай да бір заң бұзушылық анықталса, тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Бүгінге дейін өңірде мұндай 40-тан аса факты тіркелген. Жауапты іске жергілікті 400-ден астам маман тартылыпты. Толығырақ келесі бейнематериалда. Көшеде адам да көлік те аз. Бұл Петропавлдың қазіргі кейпі. Тұрғындар енгізілген шектеу шараларына түсіністікпен қарайды. Азаматтар үйден тек қажет болған жағдайда ғана шығады. Бұл күшейтілген режимде жұмыс істеп жатқан полицейлердің пікірі. Ограниченное передвижение. Кешкі және түнгі уақытта жаяу жүргіншілермен көлік тізгінін ұстаған жандар бей-берекет жүрмеулері тиіс. Сондай-ақ кәмелетке толмаған ұл-қыздар әр уақытта да заңды өкілдерімен жүрулері қажет. Тәртіпті бұзғандар әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Сонымен қатар көпшілік орындарда үш адамнан артық жиналмау және жерлестеріміз белгілі бір ара қашықтықты сақтаулары керек. Мұны тәртіп сақшылары өңір тұрғындарына ескертіп жүр. Если у вас есть дети, не оставляли, не отпускали одних. Это мы знаем, почему. Да, всегда смотрели. Также гигиена, маска, перчатки. Тәртіп сақшылары қаладағы сауда орталықтарында бақылауға алған. Қазір азық-түлік дүкендері мен супермаркет иелерінің нысандарға маска таққан тұрғындарды ғана кіргізуі қажет. Және ғимараттың ішін 2 сағат сайын зарарсыздандырып, кіреберіске антисептик орнатуға міндетті. Бұл ережені бұзғандар жазаланады. Жалпы бүгінге дейін облысымызда 41 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған екен. Дана Сәлімқызы, Бердімұрат Баймұқан, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.